жылында аты қалған композитор, қазақтың біртуар ұлы тау тұлға Шәмші Қалдаяқов 1930 жылдың 15 тамызында оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданының Шәуілдір ауылында дүниеге келген. Әкесі Қалдаяқ, яғни әнәпия зергер, темір ұстасы болған, шеберлігімен ауылдастарының сый-құрметіне бөленген жан, десек те өнерден де құр қол емес еді. Созақтың той думанының көркі де Қалдаяқ пен Сақып Жамал еді. Олар әуелетіп ән салғанда жиылған жұрт бірге қосылып ортақ қуаныштың көргін қыздыратын. Әкесі ұл туса, Жәмшет патшаның атын қоям деп жүргенде түс көреді. Түсінде ұлының айдын көлде аққу құс болып жүзіп жүргенін көріп, жақсыға жорид. Бала анасының әлдейін тыңдамаса ұйықтамайды. Анасы Естайдың қорланын ыңылдап айтып отырып тербеткеннен бе, Шәмшінің өмір бойы сүйіп айтатын әні қорлан болыпты. Шәмші мектеп жасында әкесінің домбырасын ұстап, сырнайын тартып жүрді. Ауылға келген сыған жігітінен мандолина сатып алды. Бала кезінен әкесінің әперген патефонынан Күләш Байсейітованың жүрек толқытып, сезім тербейтін күміс дауысын тыңдап, жаны жадырады. Қолына мандолинасын алып, сол әуенге ілесті. Сөйтіп, Латиф Хамидидің «Бұлбұл» әнін мектеппен қоштасу кешінде мандолинамен орындап, ауылдастарының алдында мерей өсті. Шәмші бала кезінен өнерге бейім болды. Дегенмен балғын балалық шағы қиын қыстау кезеңге тұспа-тұс келді. Екінші дүниежүзілік соғыста 15 жастағы бозбала тракторшы болып жұмыс істейді. Кейін техникалық училищеде ветеринар мамандығы бойынша оқыды. Содан кейін Ақтөбе облысына қарасты бір ауылда еңбек етті. Шәкен жаңа пианиноны тартқан кезде мен сонда жақсы инструмент екенін сонда көрдім. Ол пианиноны өте керемет тартады екен. Домбыраны тартады, домбыраны әнді аса бір кәдімгі шебер емес, бірақ домбыраны кәдімгі өзі ән айтып тартады екен. Домбыра мені мынау циган серенадасы бар ғой. Соны орынбасар осы әнді тыңдап көрші деп жаңағы тартты бірнеше рет. Сол менің құлағыма кірмеді. Содан кейін ішімнен ойлап отырдым, ойымай шәкім мынау әнді қалай шығарды екен деп сөйтіп отырдым. Кейін ол өкіс кеткеннен кейін орындалды ғой циган серенадасы. Сол кезде оның керемет ән екенін сонда түсіндім. Қазақтың жалпы әдемілікке әнге, күйге, жырға дейтін барлық махаббатының бір қайнар көзіндей болмыстың ерекше туған тағдырдың қазаққа сыйлаған қасиетті бір жәдігері деп қарауыңыз керек Шәмші Қалдаяқовқа. Шәмші Қалдаяқовтың әні бүгін дүние жүзін аралап кетті десек те болады. Шәмші Қалдаяқовтың өнерін бүгін тек қана қазақ емес, жалпы өнер сүйер, музыка сүйер қауым таниды десек те сөз емес. Тұлғаның екі ұлы мен немересі де әке жолын таңдаған. Үлкен ұлы Әбілқасым пианист, Мұхтар скрипкашы. Композитордың ұлы Мұхтар Қалдаяқов әкем Ақтөбе облысында жұмыс істеп жүргенде халықтың жағдайы өте нашар болған. Соғыстан кейінгі жылдар жейтін тамақ жоқ. Бұған бейжай қарай алмаған әкем үкіметтің бір отар қойының жартысын халыққа таратып берді. Әрине бір шартпен: қой төлдегенде қайтып орнына қою керек. Сөйтіп ауылдағы көптеген адамды аштықтан құтқарып қалды. Осы іс үшін ол түрмеге қамала жастады, бірақ ауыл тұрғындары оған жол бермей, әскерге кетуге кеңес береді дейді. Шәмші бірден өнер жолына түскен жоқ. Әуелі Қапланбектегі завет техникумды бітірсе, кейін Сахалиндегі әскери училищеге түсіп, Ресейде 7 жыл қызмет етіп, кіші лейтенант атағын алады. Бірақ оны бітірмей, Алматыға көшіп келеді. Ал 1955 жылы Ташкент қаласындағы Хамза Ниязи атындағы музыка училищесіне түседі. Содан соң Қазақтың Құрманғазы атындағы консерваториясының композиторлар дайындайтын факультетінде оқыған. Алайда әлдебір себептермен Шәмші диплом ала алмай қалғандықтан өмірінің соңына дейін әуесқой сазгерлер қатарында жүрді. Ұлының айтуынша, әкесі Ресейде өмір сүрген жылдары орыс музыкасын бойына сіңірген. Сондықтан оның көптеген шығармаларында қазақ және орыс музыкасының өзіндік таңбасы бар. Шәмші әуелі әуенін шығарып, өз ойын түсіндіріп, бір қалыпқа түсіріп, ақынға өлең шығаратын. Шәмші ағамыз жай ғана сазгер емес, өте талғампаз ақын болған. Әр шыққан әніне ақындарды өзі іздеп жүріп жаздыратын болған. Дүниеге келген балаңды бір жақсы ұстаз, мынау жақсы математик екен, мынау жақсы бір филолог екен деп іздеп жүріп, жаңағы сабақ берсін дейсің ғой, сол секілді бұл шыққан әрбір әніне сондай ұқыптылықпен қарайтын болған. Мынау әннің сөзін жазса, осы
Төлеген Айберген жазады, болмаса Туманбай Молдағалиев жазады, болмаса Қадырмыз Алиев деген секілді іздеп жүріп, сол ақындарға жаздыратын болған. Бұл да Шәмші ағамыздың жай ғана бір сазгер, бір өнерпаз ретінде емес, ақындарға да сондай бір ұқыптылықпен қарайтын, құрметпен қарайтын бір ерекше. Шәмші Қалдаяқов қайталанбас музыкасымен қатар қарапайымдылығымен, адами қасиеттерімен халқының ыстық ықыласына бөленіп, жүректерінің төрінен орын алған жан. Көз көргендердің айтуынша Шәмші өте мейірімді, ақкөңіл болған. Айналасындағы адамдарға үнемі қол ұшын беруге асыққан. Ал ұлы әкесін үйге қонақ шақырғанды жақсы көретін. Бір сөзбен айтқанда кеңпейіл жан еді. Қыста ешқайда шықпайтын, үйде отыратын. Ал көктем шыға салысымен туған туыс, достарын аралап кететін деп еске алады. Мұғалымдар коллектив отырады. Соңынан бір-екі шақырып тұрды, далаға шықсам, кісі шәкен екен, ой келіңіз, келіңіз. Соңынан үйге кіріп, жаңағы мектептің барлық мұғалымдар, директоры барлық отқан. Соған кіріп, ана кісілердің бәрі көрмеген, әбден таңғалып, барлығы амандасып, біраз әндерін айтады, бір уақытта маға Шәмші айтады, орынбасардың, мен айтып қояды, орынбасардың әне бір әнін айтшы деп қайта-қайта менің бір әндерімді айтқызып қояды. Қатарынан 2-3-4 рет айтқыз жібереді де бір уақыт айтады. Әй, бұл Шәмші Қалдаяқовпен кездесу ме, Әбжаппаровпен кездесу ме деп елді күлдіріп қояды. Сол бір қыз сұрақ қойды. Жасыңыз нешеде деді. Ат тұрды да, жасым 17 деді. Содан кейін кішкенеден кейін барып, сәл үзілістен кейін, мен арақты қойып қайта туғаныма 17 жыл болды. Бүгінде Шәмшіні де оның әндерінде елеусіз қалдырған ешкім жоқ. Ұлы композитордың құрметіне 1992 жылдан бастап сазгерлер мен әншілер үшін Қалдаяқов атындағы халықаралық фестиваль дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Бүгінде композитордың егемен елінің әнұранына айналған менің Қазақстаным атты туындысы қазақ жерінің тұтастығына селкеу түскен ең бір тарихи кезде дүниеге келген. Кеңес одағы кезінде Қазақстанның солтүстік 5 облысын Ресейге қосу туралы Мәскеудің ызғар ескен тұста Шәмші Қазақстанның тұтастығын ту еткен жалпы халыққа тарайтын орта құранның керек екенін терең санасымен сезінген. Жүрегінің түбінде қайнап жатқан отаншыл ұлы сезімін әнге айналдырып, менің елім, менің жерім деп ұлтының жан айқайын сырлы сазына сыйдырған. Қазақ топырағының түкпір-түкпірінен шырқалған бұл ән баба тұлпарының дүбіріндей ұлы даланы дүркіреген рухтай кернесе керек. Бүгінде әрбір қазақстандық оң қолымен жүрек тұсын басып тұрып, отанға деген сүйіспеншілігін осы екпінді рух сазымен жеткізді. 2005 жылдан бастап менің Қазақстаным әні мемлекет әнұран мәртебесінде көк байрақпен бірге желбіреп ұлы даламен біте қайнасып келеді. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, думанды бастады далаға қарашы. Кеңеген жері деген жерге гүл шықты ғой. Шәмші Қалдаяқов біздің тәуелсіз мемлекетіміздің қазіргі бәріміз қосылып айтып аяғымыздан тік тұрып түрегіп тұрып айтатын гимні елғаны менің Қазақстанымның авторы Шәмші Қалдаяқовты ана туралы жыр менің Қазақстаным секілді әндері үшін ақ басқа ешқандай әні болмаса да жаңағы мәңгіліктің тұғырына қондыруға болады. Енді ол кісі бұл ән қазақтың мүмкін гимні болсын деп жазбаған шығар. Бірақ мәселе бұл бір қазақтың рухын көтеретіндей, бір еңсесін көтеретін, қуат беретін, қазақты ояндыратындай бір ән болсыншы деп жазды. Енді бұл кісінің талғамын, ойы үрісінің жоғары деңгейде екенін осы ән көрсетіп тұр. Дүниеден озса да артында қалған еліне, жеріне қуат беретіндей гимн болып. Яғни Шәмші ағамыздың жалпы вальс король деп айтамыз ғой. Десек те елдің рухын көтеретін, рухтандыратын патриоттық тақырыптағы да бірден бір сазгер екеніне бұл дәлел. Шәмшіні музыка мамандары вальстың королі деп те атаған. Ол кезде вальс ырғағымен жазылған әндер аз болса, өнердің осы түріне ерекше ден қойған да Шәмші Қалдаяқов еді. Шәмші анадан бастап, отан, табиғатқа дейін ән арнап, қазақ музыка өнерінің мұрағатын байытты. Шәмшінің лирикалық әндері тыңдаушы жүрегіне нәзік сезім ұялатып, өткенін аңсатып, келешекке үмітпен қарауға көп септігін тигізді. Сыпайылығы, ол кісінің тазалығы,
оғысының бір бір дауысында бір, бір сондай бір адамға жағымды бір не бар. Өз қоңыр дауыс дейме қалай, адамға бір түрлі бір жағымды дауысы бар еді. Сөйлеген сөзінде жайғана сөйлейді, ал енді сонан кейін күлдіріп сөйлейді. Сонан кейін өте таза, ана машинесі бар, 06 машинесі, сол кездегі Жигули. Іші тап таза, және ана киімнен не жасап қойған, киім салатын, әлгі матадан. Сөйтіп соған тап таза киімдерін бар, ішінің машинесі іші тап таза, сондай ұқыптадан. Жайлап сөйлейді, өмірдегі өткен уақыттарының, уақиғаларының барлығын жақсылап айтады. Бір несі, почерк өте керемет адам екен. Почерк. Маған бір несі, бір нәрсе адресін, жағанелерін жазып берді, бір қағаз жазып берді, сонда көрдім, сіздің почеркіңіз керемет көрді, деп сөйтіп өдім айтты. Мен военный училище бітіргем деді. Сөйтіп, Ташкенде писар болғам. Шәмші сапармен Қазақстанның әр облысында болып, халқымен қауышты. Шайыққа барғанда Ақерке Ақжайық, Сырға барса Сыр сұлуы, Арысқа барса Арыс жағасында, Жамбылға келсе Мойынқұмда сынды тақырыптық әндерді шырқаған. Ақындығында бар, жаңадай бір көптеген өлеңдері бар, жаңағы қалжыңдап айтқан, күлдіріп айтқан, сондай-сондай. Дін Мұхаммед жарттық көргісі келіп болғысына, сонда айтқан екен, тілендейіп қайтты, сен Шәмші Қалдаяқты маған тауып әкел деді. Соныңен тілендейіп келіп айтады екен, әй, үшінші демекеңіз деп атыр, жүрді. Оғысы күнде барам дейді кен, күнде барамай қалады кен, күнде барам дейді кен, күнде барамай қалады кен. Бір күн өтілендейіп жанында болып, таңертең тұрып, кейіндіріп, содан кейін жаңаға алып көпті. Жаңаға демекен жаттың қолы дейді, бір адамның, екі адамның қолының басында екен қол, садақсы ұзын екен дейді. Сол қолымды алып амадасты, бір жағымен құшақтады дейді. Сөйтіп құшақтап барып, жанына отырғызып, өзі орнына отырды. Сонда жағдай сұрады дейді, Шәке жағдай қалай, әр түрлі жағдайдан сұрап, барлығы жақсы, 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 енді шығып кетуге асығып отырмын дейді. Сон жақсы деп жауап беріп отырмын дейді, бір уақытта айтты дейді, Шәке, сен қазақтың шәмшісін қой, сен осы әнебі нәрсені қойса іштеп айтты дейді. Содан әйтеуір алдыда телефонда сенің үйің бар пәлен жерде деп айтты дейді. Сонан біреуден звондап, пәлен жерде пәлен нөмірлі, пәлен көшеде пәлен нөмірлі үйді, төрт бөлмелі үйің бар деп деді дейді.
тағы не керек деп айтты дейді. Ой, іштің жоқ, бәрі, бәрі керек дейді. Бәрі бар дедім дейді. Ал бірақ сонда мен мына кейін бір неге барып, жалпақ төгеде бір соққан үй бар екен. Соны барып көрдім, әлі бітпеген. Өзі мынандай веранд, кіреберісі верандысы болады ғой. Сөйеріне бір түк көйкі жасап қойған екен, сөйерде жатады екен. Жалпы осының үйін басқасын көрген емесін, бірақ сөйерде жаңағы бітпеген үйінің жанында көрдім төсегін. Енді ол кісі ұл адамдардың бәрі дүниеге қызықпаған ғой. Тұлға атақтан қуып есік тоздырмаған адам. Тумысынан қарапайым да қажырлы аса еңбек қоржанды қай ауылға барса да құшақ шая қарсы алды. Ол кісінің өз ұстазы Василий Великанов біздің Шамшы полифониялық көп дауысты әндердің шебері деген. Оның Шынарым Арыс жағасында ол жалғыз біз екеуміз әндері қос дауысқа арналып жазылған. Шамшы Тұманбай Молдағалиев, Музафар Әлімбаев, Нұтфолла Шәкенов, Қадыр Мырзалиев және Сабырхан Асанов сынды азулы ақындармен бірге шығармашылық байланыста болды. Өмірінің соңғы кезінде біраз уақыт елде тұрды. Тұрмыс тауқыметін көрді. Ол атақтылар қатарында дүниенің молшылығын көріп, зор құрметке ие бола алмады. Қайта қарапайым халықпен терезесі тең қоян қолтық араласып, адами қасиетімен өмір сүрді. Өмірінің соңғы айларында Қазақстанның халық әртісі деген атаққа ие болды. Жуырда облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен Жамбыл жерінде де ұлы композитордың 90 жылдығы аталып өтті. Шамшағамызды ұмытпауымыз керек. Осы ағамызға қарай, мына бізден мықты-мықты әншілер, композиторлар, ақындар шығу керек. Тағы да құрметті мына біздің жерлестер, барлық қиыншылыққа қарамастан келгендеріңіз үшін мың да рахмет. Шамшы Қалдаяқовтың көптеген әндері Роза Бағланова, Ришат Абдулин, Бибігүл Төлегенова, Рашид Мұсабаев, Зенеп Қойшыбаева сынды танымал әншілердің ән бағдарламасынан берік орын алды. Шамшы 1965 жылы Республика жастар сыйлығының лауреаты болды. Ал 1991 жылы Шамшы Қалдаяқов жайлы «Жылдарым менің, жырларым менің» атты ғұмырнамалық деректі телефильм түсірілді. Музыкалық мол мұра қалдырған қазақ вальсінің королі 1992 жылы 29 ақпанда Алматы қаласында қайтыс болды. Шамшандері келер ғасырға өзінің мәнімен, әсерімен жетіп, жыл өткен сайын жаңғыра берері сөзсіз. Таласын сазбен әлделеген ұлының есімі халқының есінде мәңгілікке сақталады.